Елімізде шағын несе беру тәртібі өзгеруі мүмкін. Микро несе алғысы келетіндерге биометриялық сәйкестендіруден өту ұсынылды. Тиісті қаулыны қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі әзірлеген құжат 8 сәуірге дейін қоғам талқысына салынады. Биометриялық сәйкестендіру жүйесі ең алдымен қаржы ұйымдарынан қарыз алу қызметінің қауіпсіздігін арттыру үшін енгізілмек. Бұл арқылы банктің атын жамылып, хабарласатын түрлі интернет алаяқтардың жолын кесеміз, дейді агенттік. Биометрия арқылы клиент ұялы байланыс номері мен банк шоттары туралы деректі анықтауға болады. Егер жеке мәліметтер сәйкес келмесе, ақша аударылмайды. Биометрическая идентификация. Бұл құжат қарыз алушының жеке деректерін сақтау және жүйенің қауіпсіздігін күшейтуге бағытталып отыр. Бұған дейін өзге адамның бейнесін пайдаланып, алаяқтардың қарыз алған жағдайлары болған. Мұндай кезде алданған адам ғана емес, қаржы ұйымдары да зардап шегеді. Қарызды қаржы ұйымдары өз мойнына алады. Енді осындай қылмыстар азаяды деп сенеміз. Ал елімізде 18-20 жас аралығындағы 500 000-ға жуық қазақстандықтың несиесі бар. Оның 47 000-ы бүгінде қарызын өтей алмай жүр. Қаржы нарығын реттеу агенттігінің дерегінше қаржы ұйымдары жастардың ресми табыс көзі болмаса да кредит рәсімдей берген. Қазақстандықтар қарыз тек төлем мүмкіндігі бар азаматтарға ғана берілуі тиіс деген пікірде. Бүгін оқытым өте дұрыс шешім деп ойлаймын. Өткені қазіргі кезде микрокредитті документтерін ұрлап алып, елдің заңға қысатып жүргендер бар. Сондықтан ол дұрыс. Енді заң шықса, онда барлық несе беретін ұйымдарда ондай жаңағы система болады деп ойлаймын. Бірақ бір жағынан да утечка данных дегенде мүмкін болады. Сол осы да қауіпті негізі бір жақтан.